өздеріңізден бастайық. Жандос, Алина, келіңіздер. Бірінші бастаған негізі өте қиын, онда ескеріп қоя отырарсыздар. Қазір сіздерге сөз шығады. Өздерің араларыңызда музыка, фон ойналады. Қай жерде жүресіздер, жүгіресіздер ма, құлайсыздар ма, өздеріңіз біліңіздер. Бұл жерде сіздерің таланттарыңызбен қатар, тапқырлықтарыңыз да бағаланады, сондықтан да барынша қызықтыруға тырысыңыздар. Жандос, Алина, бастаймыз. Сонымен кеттік. Жаным Алина, сенің ең бірінші көрген кезде қолындағы лактарыңа көзім түсіп, содан кейін барып түріңе көзім түскен тұғын. Сенің сондай таңдауыңда, лак жаққандағы таңдауың вообще қатты ұнайды. Ал мен сіздің үйге барған кезде бірінші столдың үстіне майшам жағып, романтический вечер жасап бердім ғой, сол үшін ғашық болып қалдым. Иә, сол кезде әйтеуір терезе жабуды ұмытып кетіп, жел кіріп, ана майшам өшіп қалып, позор болып қалған кезім болып еді әйтеуір. Сол кезде сол цементпен терезені жауып, әйтеуір күшті болып. Тип тап, екінші қар, иә. Басында негізі сол кезде цементті құйып жатқан кезде жаман ұрысқақ болдың ғой, әйтеуір шапылдап былай құй былай құй деп ойлап қалдым. Сол кезде сен вообще үйді ремонт істеп жүрем ма, бірдеңе ма деп. Бірақ әйтеуір күшті өтті сол романтический кештен кейін, екеуміз бір бірімізді ұнатып. Мен сенің кірпіктеріңе ғашық болып сол кезде қайрылған. Иә, ол кезде мен кірпік сатып алып едім ғой. Әйтеуір аллаға шүкір, содан кейін әуежайға барып сізді Оралға шығарып салып, Орал қаншалықты суық болса да сенің әйтеуір маған деген махаббатың жылу болып. Сол кезде самолетқа баспалдаққа мініп бара жатқан кезде құлап қалған есіңде ме? Иә, сол кезде ана жақтан әтеш тұрып шыңғырып, нефтем аэропортта әтеш неғып жүр деп қоямын. Сөйтіп мәңгілік бірге бақытты болып жүре берейік. Дұрыс қой, айтпақшы, негізі екімізді мәңгілік бірге қылатыным, ең бастысы мен сенен қарыз алдым ғой. Сол қарызды бермейінше мәңгілік болайын деп тұрсың ғой қасымда. Пима деген не ол? Пима деген аяқ киім, қыстық аяқ киім, пима деген. Байпақ. Сол пиманы киіп жүрген кезімде. Мән берген жоқпын ғой, сол пимаңа қараған жоқпын ғой мен. Самый главный лагыңа қарадым ғой қолыңдағы. Маған шыны керек, Жандос ренжімеш, мен осы бағдарлама басталғалы Алина таңғалдырып жатыр бар ғой. Қандай керемет сөз таңдауы, саптауы, оның алдында бағдарламадағы көрсеткен өнері барлығына. Әрине, қазылар алқасы соңында бір қысқа нұсқа сөзімізбен ұпайды көрсететін болды. Әзірге қошемет көрсетпейік, өте керемет.